Баршаға сәлем! Бүгін Headliner бағдарламасынан көретіндеріңіз. Белгілі ақын Аманжол Әлтаевтың «Хәкім Абай жайлы» кітабы жарыққа шықты. Ақбота Керімбекова тыңдармандарына жаңа бейнебаян тарту етті. Голливудтың тентек жұлдыздары кімдер? Бас серіктес Imperial Home. Белгілі ақын Аманжол Әлтаевтың «Хәкім Абай жайлы» кітабы жарыққа шықты. Арқалы ақын жағымды жаңалығын желідегі парақшасында қуана жеткізді. Аманжол мырзаның құрастыруымен шыққан туынды «Абай» деп аталады. Аталмыш кітапқа Шәкәрім Құдайбердіұлы, Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Мұхтар Әуезов сынды ұлт мақтаныштарының ой толғамдары мен қазақ ақындарының жырлары топтастырылған. Махаббаттың көбесі тұнай. Жарығысың жанымның шынай. Өміріме сен бердің шырай. Мен өзіңді сүйемін құлай. Ақбота Керімбекова тыңдармандарына жаңа бейнебаян тарту етті. Өнер иесі бұл жолғы туындысын құрбысымен қосыла шырқады. Дуэт айту үшін адамдардың үн жағынан, ән талғам жағынан сәйкестіктер болу керек деп ойлаймын деген Ақбота ханым, Юлия есімді құрбысынан бірігіп ән орындау жайлы ұсыныс түскен кезде біраз ойланған көрінеді. Дегенмен өнерге қайта қадам басқан Юлияға қолдау білдіру мақсатында, әрі арадағы достықтарының белгісі есебінде бірге ән салуға келісім беріпті. Бүгінде таныстықтарына 20 жыл болған өнер иелері ақын әрі сазгер Рүстем Арслановтың сөзі мен әніне жазылған «Қыздарда достық болады» туындысы арқылы көпшілікке құрбылардың айнымас достығын ән арқылы жеткізген. Бейнебаянда жас кездеріндегі жақындық пен адал достықтың бір қырын ғана көрсеткен құрбылар туынды арқылы көрерменге жағымды әсер, көтеріңкі көңіл күй сыйлағылары келгенін айтады. Қыздарда достық болмайды. Понимаете, я сам не понял, как это вышло. Просто я... Ежик ты меня, отчин-то! Да не пугай ты нас, сынок, а! Не волда! Ну? Я влюбился. Что? Мноу! Шакен те енді бойдақ емес. Танымал актер әрі Вайнер Шәріп Серік Сеймо атымен танымал әнші Мөлдір Есенбекке тұрмысқа шығуға ұсыныс жасады. Шығармашылығымен қатар жеке өмірін қолға алған жұлдыз сүйген қызына ұсынысты Алматының көңіл көтеретін орталықтарының бірінде жасауды жөн санапты. Отандық өнерпаздар екі жастың ең маңызды сәтіндегі қуаныштарына ортақтасты. Шәріп пен Мөлдірдің жеке парақшаларында бөліскен бейнежазбаларынан күйеу жігіттің сахнада ән шырқап, тізерлей тұрып сүйіктісіне тұрмысқа шығуын өтінгенін көруге болады. Желідегі және өнердегі достары екі жасқа құттықтау тілектерін жаудырды. Атап айтар болсақ, Асылхан Төлепов, Гүлнәр Жоланова, Диас Аблаев, Дария Александрова сынды өнер иелері қос ғашыққа баянды бақыт тіледі. Дегенмен ғаламтор әлеміндегі барлық адамға бірдей жағу мүмкін емес қой. Пікір білдірушілердің арасында зерлеп отыру еркектік емес деп Шәріптің әрекетіне шүйліккендер де табылды. Вопрос, мы их тратим не вопрос. Каждый день как выходной прожигаем не вопрос. Отживаем не до боссов, мы с подругой не вопрос. Близкая подруга как Кейт Мосс. Гипноз, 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 гипноз. Моя близкая подруга девочка. Гипноз, гипноз, гипноз. Я разваливаю бит, я читаю как Сеймо, но ты слышишь каждый бит. Қайда да теңің мен ғана, сүйер жарым сен ғана. Қыздың ұйқысын ұрлаған Шакенти болашақ жарына сақина салып үлгергенде шоу-бизнестің тағы бір бойдақ әншісі шаңырақ көтерді. Эстрада жұлдызы Нұрсұлтан Нұрбердиев жақында отбасын құрып, қысын қолына қондырды. 21 жасар Әсел есімді арумен өмірін бір арнаға тоғыстырған өнер иесі жарын алып қашып кеткен екен. Ағайын туыстың батасын алу мақсатында ақ дастархан жайған әншінің қуанышында шоу-бизнестің белді өкілдері төбе көрсеткен. Көрінбес көзге елестер. Сосын бірдемдер адам
Енді шетелдік жаңалықтарға кезек берсек, танымал жанның бәрі идеал емес. Заңға қайшы әрекеттер жасап, темір тордан бірақ шығатын тентек жұлдыздар да жетерлік. Ендеше солардың бір қатарын тілге тиек етеміз. Любовь, время, смерть. Эти три вещи объединяют абсолютно всех людей на Земле. Мы жаждем любви. Мы хотим, чтобы у нас было больше времени. Мы боимся смерти. Говор, ты потерял ребенка? Біздің тізімді көптің көз айымын айналған Уилл Смит бастайды. Оқиға 1989 жылы Уиллдың туған қаласы Филадельфияда орын алған. Ол дыбыс жазатын компанияның промоутері Чарльз Алстонмен дауласып, күзетшісіне мәселені шешуді тапсырады. Нәтижесінде Алстонның сол жақ жақ сүйегі сынып ауруханаға түседі. Ал Уилл қылмыстық қастандық жасады деген айыппен қамауға алынып, темір торда бір түнін өткізеді. Алайда іс сотқа жетпей жабылып қалды. Ты выглядишь принцем снаружи, но я ничего не менял внутри тебя. Пора. Стой, я здесь главный. Я решаю, когда пора. Серьезно? Тізімді Мишель Родригес жалғастырады. Киножұлдыз фильмдерде қатыгез адамдардың рөлін жиі ойнағанымен әрқашан әділдік үшін күресіп, кез келген батырға қайсарлығымен қарсы тұратын мінезімен ерек. Родригес қала ішінде ішімдік ішіп, көлік жүргізген үшін заңға тартылып, бірнеше айға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылған. Бірақ әртіс сынақ мерзімі бітпей жатып, қайта рөлге отырған. Нәтижесінде Мишель 180 тәулікке қамауға алынды. Дэнни Трехо да тентек жұлдыздардың қатарын толықтырады. Әртіс бұл тізімге енуге әбден лайықты десе де болады. Себебі ол танымал болғанға дейін Калифорнияның біраз темір торларын көріп үлгерді. Оның заң бұзып жиі жауапқа тартылуы есірткіге тәуелділігінің салдарынан орын алған. Дэнни өзі төбе көрсететін фильмдердің барлығында қатыгез кейіпкерді сомдайды. Бәлкім оны тағдырдың өзі солай тәрбиелеп, сомдайтын рөлдеріне алдын ала әзірлеген болар. Я сказал ему, что ты полицейский, а он мне не поверил. Я могу показать им твой значок? Да, только не потеряй, иначе и босс меня уволит. Супер! Шайа Лабафтың киномарапаттарынан гөрі істі болған оқиғалары көп. Ол 9 жасынан бастап тәртіп бұзған, болашақ жұлдыз ұрлық жасаған үшін айыпталған. Бұған дейін әйгілі әртіс 5 рет істі болған, соның бірі Нью-Йорк қаласының студияларының бірінде Бродвей мюзиклы өтіп жатқан кезде дауыс көтеріп, орнынан бір тұрып, бір отырып айналасындағы адамдардың тыныштығын бұзған. Әртіс өзінің заң бұзушылықтары мен істі болған оқиғаларын жұртшылықтан жасырмай «Тюремный рамен» деп аталатын мақалалар жинағын жарыққа шығарған. Чарли Шин Голливудтағы бұзақы жігіттердің қатарын толықтырады. Тәртіпті жиі бұзатын ол бірнеше рет істі болған. Актер тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысы бар деген айыппен 2,5 человека жобасынан шығып қалды. Бұдан бөлек ол үнемі жұбайына қол көтеріп, таяқтың астына алатын болса керек. Кейіннен жүйкесі сыр берген әртістің ем алуына тура келді. Алайда қолданған амалдар нәтижесіз болды. Нет, спасибо, сам разберусь со своими тараканами. Хорошо. Сколько с меня? Ставка 200 в час. Вы провели тут 5 минут. Округлим до часа $200. Ну и ну. Даже проститутки делают перерасчет. Им не приходится вас выслушивать, Чарли. Біздің тізімді Перис Хилтон, Линдси Лохан және Николь Ричисіз елестету мүмкін емес. Бұлардың алғашқысы ішімдік ішкен күйінде көлік жүргізген үшін ұсталса, қалған екісі олдың ауыр қылмыс жасаған үшін жазаланғаны белгілі. Бақытына орай жылдар өткен соң Николь Ричи ақыл тоқтатып тұрмысқа шықты. Тіпті ана атанып үлгерді. Сөйтіп басынан дау дамай сейілді. Ал Линдси болса бұрынғы қалпынан әсте өзгермеді. Ол ішімдік ішкен күйінде көлік тізгіндейтін әдетінен арылмай ақ қойды. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ ETV парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Іңкәр Қайратқызы, хедлайнер.